Айар. Есікті жаппаймын, олардың бәрі қайда кеткен? Ернат? Айар қайда? Білмедім. Шығып кетті. Маған айтпайды ғой. Анау Дидардың сұхбатын көрдің бе? Иә, көрдім. Екеуінің арасында бірдеңе бар ма? Жоқ. Айару оған қарамай қойды. Ал Дидар болса, ойдан шығарып өтірік сұхбат беріп жүр. Қайдан тапсам болады Дидарды? Ернат, қайтесін, Айару өзақ орнына қояды. Ол Айаруға ғана емес, бүкіл әулетіме тіл тигізді. Ал мен ондайларды кешірмеймін. Кешіріңіз, ұнамай қалса ауыстырып береміз. Негізі қаладағы ең үздік аспашылар біздің мейрамханада жұмыс жасайды. Үйдеп жатыр? Итім біліп ба? Ұрсып жатыр ғой дейін. Мүмкін мақтап жатқан шығара. Мақтап жатқан адамға ұқсай ма? Саусағым шошайтып алыпты ғой. Тамағы ұнамай қалған сияқты. Енді не істейміз? Окей. Түсініп тұрсыз ба не? Окей дегенді ғана түсіндім. Гүлбақыт, қытайша білетін адам табу керек. Оралман достарың жоқ па? Мен группаласым бар, айтпақшы, Қытайдан келген. Шақыр, аударсын, ақшасын төлейміз. Мә, ол Астанада жүр ғой қазір бар ғой. Айнұр, кетші, өзіме көрінбей. Түбі, бұйын жола. Ойын ван сән жоқ, бұда бұды. Ауыз жабылмайтын адам екен, тыныштыр егіз. Нихао. Ойын көңлен. Сеге. Цай тұрды фейтан хоу. Хан мәйі. Сеге тәжі. Ойын шағыз көңлен. 在这里，我感谢所有饭店的员工，饭店的发展离不开员工的付出。是的，我们的员工非常优秀。祝你胃口好。谢谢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 。
Болды, мазасынбай жүрмесіздер. Рахмет, аз болсын. Сей. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Басықтарыңыз қайда? Ол әзірге бос емес. Кішкене отыра тұрыңыз, е? Мені байқамағанда отырсың ғой, айыл. Көрсе көз тоятын жігіт сияқты сөйлемеш. Тіралпетіңе қарағанда менің жұлдызды сәтімді сенде көрген сияқтысың ғой. Барш. Мен бәрін түсіндіретін едім. Жүр, бір жүге барып отырайық, әңгімелесейік. Дидар, менің атанам ер адамға дауыс көтермен деп тәрбиелеген. Бірақ... Дұрыс. Бірақ сенің алдында сызылып тұрмайым мен. Өйткен сен еркек емессің. Оңаша сөйлесейікші, айыру. Сен мен несін сөйлесем, мен сен жайғана қоршақсың екі ортада жүгіріп жүрген. Айтпақшы, иесіне адал иттердің мойнында шын жыр болатын еді. Сенікі қайда? Көреміз кімнің қоршақ екен.
Ал, шай ал бала. Мінекей. Сізді әуреге салма ғажы. Жоқ. Түсігіден түңілме деген қазақ. Жақсы адамның маңдайы жарқырап тұрады. Рахмет әжі. Балам, осы өткен жолып рәңгіменде Түркия асып кеткен аталарың жәйінде айтып едің, сол әңгіме мені қызықтырып еді. Төлен атам ба? Иә. Иә, ол кісі елге жете алмады. Өзге жұрттың топырағында қалды. Әже, бәрі дұрыс па? Сонда балам, Түркияға аталарын қай жылдары кеткен екен? Ашаршылы жылдары ғой деймін. 30-шы жылдардың ортасында. Үлкен атам ауылдың жартысын жинап, бірінші Ауған еліне барған екен. Ауған елі дейсің бе? Иә, ол жақта өмір сүру қолайсыз болды ма, одан ары қарай Үндістанға барған. Үндістанда біраз қиыншылық көрген, ол жақтан да қашқан. Соңында Иран арқылы Түркия еліне барып, сол жақта тұрақталыпты. Құдайым ай десеңші. Қайран қазақтың тағдыры оңай болды дейсің бе? Әже, рұқсат болса мен келген шаруамды айтсам. Иә, айта ғой. Сіздер аяруды кішкентай кезінде қалай еркелеттіңіздер? Құпияны білуге келген екенсің ғой, ә? Біз аярудың кішкентай кезінде оны аяшөк деп атайтынбыз. Аяшөк. Иә. Аяшөк десек өзіміз болып билеп кететін. Аяшөк. Ол не үшін керек саған? Тосын сый жасайын деп едім, әже. Мүмкін болса, мен келгенімді айтпай қойсаңыз. Жоқ, жоқ, айтпайым. Мен тіпті қазіргіні қазір ұмытып қалам ғой. Ал, шай алсаңшы, балам? Ішіп отырмын, апа. Қорқпа мен ғой. Маңызды ақпарат айтам деген айт. Алдымен... Ақшаға маңызды ақпарат айтатын ару. Сені Ернат істеп жүр. Аярудың бауыры. Іздесе не болды? Іздей берсін. Одан да сен маған не айтайын дебең, соны айтшы. Ернат ашуға мініп жүр, сақтанып жүр. Шаман келсе, бір жерге жасырыл. Айдарым осы. Осы? Үм? Мен саған сонда ақша не үшін бердім? Қайтарған берді. Ернат әпкесі үшін адам өлтіруге дайын. Сенің жағдайынды ойладым. Сені асырап жүрген андағы бетің емес пе? Ернатпен кездессең, өмір бойы бетперде тағып жүресің, ақымақ. Сәнің де емес, жаныңды ойламайсың ба? Сен мені кім деп тұрсың? Егер мен қаласам, ол боқ мұрынды атқа теріс мінгіз беремін. Құрдың ба? Мен ескерттім. Айтпақшы, шөтті төлей саласың ғой. Сіздерді жинаған себебім, бүгін бір қызметкерді марапаттайын деп тұрмын. Құрмаш, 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 құрмаш. Осы аптаның үздік қызметкері Құрмаш Серғазы. Рахмет. Құтты болсын, Құрмаш. Біздің мейрамхананың бұзылмайтын дәстүрі бойынша апта жеңімпазының бір тілегін орындаймыз. Айта ғой. Біреу ақпа не?
Ия. Бір тілек саған аз ба? Онда... Онда... Мейрамханадағы шағым кітабын өзгертек. Сен сияқты қызық адам көрген жоқпын. Біздің мейрамханада ғашығыңмен кешкі ас іш, немесе демалыс сал. Білмейін, басқа бірдене ойлап тапсаңшы, ол шағым кітабында нең бар? Жоқ, дұрыс түсінбей қалдыңыздар. Тілектер мен лебіздер кітапшасын, махаббат кітапшасын ауыстырайық. Бұл жер саған неке қиятын орын ба? Ой, мен не деймін, домбырам не дейді? Тілектер мен лебіздер кітапшасының атын өзі келген адамға шағым жасысы кеп тұрады. Ал махаббат кітапшасына ауыстырсақ, келген адам махаббат оянып, жақсы сезіммен, жақсы пікірлер жазбаймын. Дұрыс айтып отыр. Жақсы сөз жарымырыс. Несі бар? Ақылды ұсыныңыз. Онда маған кітапты әкеліңіздер. Күтіп отырғанына көп болды ма? Екі сағат болды. Орнынан қозғалған да жоқ. Ашумен келсе рұқсатсыз кіріп кететін еді ғой. Соны айта. Шақыр. Бәлкім кешірім сұрауға келген шығар. Кіре берсеңіз болады. Сая. Сәлем. Сізге рахмет айтайын деп келдім. Не үшін? Көзімді ашып, алдыңғы күндеріме бағыт бергеніңіз үшін. Менің сөздерімнен кейін ойланып, санапталыңды кейінге шегердің бе? Иә, екеуміз бір уақытта өткізбейміз. Мен ғана өткізем. Түсінбедім. Тұмар сән үйі ғана өткізеді. Егер мұқты болсаңыз, менен асып түсіңіз. Демек? Демек. Біз бұдан бұлай? Бұдан бұлай біз. Достың кім, дұшпанның кім екен жақсы білетін боламыз. Сай айтыңызшы, өткен айда өткен апталыңыз неге жоғары бағаланбады? Өйткені сіз жеке басының абыройын ойлап, арын сататын адамдармен жұмыс істейсіз. Ал ондай адамдардың ешқашан арманы орындалмайды. Айару? Карина, сәлем. Насик. Не істеп жүрсің? Қалайсың әзі? Мен жақсымын, өзің. Жақсы? Айару қайда? Ол жұмыстармен шығып кетті, әлі келген жоқ. Ал сен жоға шығайын деп жатсың ба? Иә, осында ескі киімдерім қалып қойған, соларды үйге апарайын деп жатырмын. Міне, сен не істеп жүрсің? Мен Айару шақырды. Көрегім бітті деген соны көруге келдім. Жақсы. Карина, сен ұрлықшысың ба не? Нәзік, ол не сөз? Олай демесің, әлім. Айттым ғой, ескі киімдерімді үйге алып бара жатырмын деп. Онда көрсет. Нәзік. Айару не? Сенің туысқаның ба? Әлде онымен таныса салып, құрбы болып кетем деп ойладың ба? Аңқау болма. Айару сен ойлағандай қыз емес. Немене? Онымен болашақ жеңгем. Демек, сен әлі естімеген екенсің қойым.
сенің супер женгең қазір интернеттің гүлі болып жүр. Не деп тұрсың? Нәзік. Интернетте, Ютубта шоқ жұлдыздар деген бағдарлама бар. Көр. Әли Мұрза, сәлеметсіз бе? Тыныштық бар ұжын? Иә. Қытай елінің кәсіпкері келді түстенуге. Сомен? Тілін түсіне алмай біраз әбігерге түстік, әйтеуір Құдай оңдап, Құрмаш Қытай тілін білетін болып шықты. Біздің Құрмаш па? Иә, олар Қытайдан отбасымен көшіп келіпті. Айтайын дегенім, ол кәсіпкер бізбен әріптестік орнатқысы келеді. Мейрамханамызды ас мәзірін мақтап кетті. Оның Пекинде үлкен мейрамханасы бар көрінеді. Тәжірибе алмасып тұрайық деді. Жақсы. Мұндай нәрсеге салмақты қарау керек аружан. Демек біздің мейрамхана ұнады де. Иә. Жақсы ұсыныстарын күтейік онда. Сосын кешке бір торт жасау керек еді. Жарайды, айтайын. Үстіне аяшок деген жазу болса. Аяшок? Иә. Бас аспас шығайтшы, кешкеден дайындасын. Жарайды. Аяшок не істағы? Кім ол? Жанкүйеріңізден сізге сәлем деймін. Қол қоя салыңыз квитанция ішінде. Қажа. Ай, жанкүйерлерім, ай, жанкүйерлерім, ай. Ручкам бар ма? Сен кімсің? Жұлдызсымақ. Сенде екі таңдау бар. Біріншісі, анаң қолданамыз. Екіншісі, халықтың алдында кешірім сұрайсың. Кешірім? Сен білесің ба менің кім екенімді? Мен шоу-бизнестің жұлдызымын. Егер мен жәбір көрсем, мен арқылы миллиондап ақша тауып жүрген беделді адамдар сен мен естейтін білесің ба? Сен миллиондарыңмен қызықтырмайды. Мен әпкемнің ар намыс үшін келіп тұрмын. Аха! Сен айарудың бауыр екесің ғой. Бәсекінге ұқсайды деп қоямын. Егер сен әпкеңнің ар намысын мазаласа, онда сенің намысымен қосып қорлаймын, түсінің ба? Ақыласың ба? Тексеріп көрейін. Ат. Тоқта. Ат деймін. Ей, тоқта деймін саған. Ат. Тоқта. Ат! Асай дедің бе? Кешір! Кешір! Оқыл саған дейсің! О, түсіптір, түсіптір! Де, бейтінді. Әпкемін арым, енбе арым. Түсінді бе? Ә? Түсінді бе, түсінді бе. Қазір кешірім сұрайсын. Қара бере. Қош келдіңіз, апа. Ақылдасып айтып келуші едіңіз, тыныштық па? Сол ақылдасатын шаруа болған соң келгенім ғой. Жомартпен де сөйлесіп кетейін деп едім. Неге осы үйде? Бұрын құша тұра бермедік. Айыш өңімді қалай жалғыз қалдырым. Жүріңіз, апа, шай шейік. Сізді сағындық қой. Ой, ай, алайын. Жомарт қайда жүр екен, ә? Сөйлесейін деп едім. Маған айта беріңіз.
Әлде құпия ма? Құпия ештеңес жоқ. Асылым, сен осы менің кішкене кезімде атастырылғаным туралы оқиғаны білушім едің? Иә. Сол менімен атастырылған баланың аты Төлем болатын. Ал мына аяруға сөз салып жүрген баланың атасының аты да Төлен екен. Бірақ ата жұртқа жете алмай шетте өмірден өтіпті. Түркияда. Апа, қазақта Төлен деген есім көп қой. Кім біледі? Құдай шебер деген. Қайтайын алып, үзілгенді жалғап жатырма деп, ойға берілемді. Құрмаш, сен бүгін тағы да елді таңғалдырыпсың ғой. Несіне таңғалады аға? Сен сонда неше тіл білесің? Қазақ тілі, орыс тілі, Қытай, ағылшын, ал қазір француз тілін үйреніп жүр. Сен сияқты мамандар мейрамхана бизнесінде сирек кездеседі. Ал, тапсырма түсінікті ғой. Кешке дайын болайық. Құрмаш, сен қал, қалғандарымыз жұмысқа. Я? Кім? Кім тиісті? Жақсы. Жақсы-жақсы, күте тұр, қазір барам мен, я? Құрмаш, киімін достыр жүр. Аға, мен... Жүр. Жақсы. Көрдің бе? Басынған деген осы. Дидар, егер сені аяру сотқа беретін болса, жеңіліп қаласың. Жалған жала жабу деген жақсы емес. Менімен бірге жүрген рас па? Рас. Маған көз ілмей басқа жігітпен жүріп кеткен рас па? Рас. Енді не істейсің? Мен ба? Мен оларды құртам. Бауырымен қосып, сән үйімен қосып құртам. Сонда оларда намыс бар екенде, менде жоқ, а? Көрсетем мен әлі оларға. Өртеп жіберем. Мұнау мен подиумға қалай шығам мен да. Шықпайсың. Не? Дидар, сән апталығының басталуына бірнеше күн қалды. Мен тәуекелге бара алмаймын. Сені мұна тұрын, мен елдің алдына шығара алмаймын. Кешірші. Сая ханым, өде қайда? Тек қана бизнес. Басқа жаман ойым жоқ. Менімен жауласайын дедің ба? Жоқ. Жауласатындай сен менің теңім емессің. Мен сатқындықты кешірмеймін. Аяру да, сен де жалынып келесіңдер әлі алдым. Кастинг жариялаңдар. Сымбатты жігіт керек, бойы 1.90-нан кем болмасын. Ал Дидарды енді кіргізбеңдер. Түсінікті. Түсінсең бар. Есеп тұрсың. Бір оқпен екі қоянды атқан деген осы болады, Сая ханым. Әңгімең ауыр екен. Мен жылап келгендердің барлығына көмектесе бермеймін негізі. Бірақ моделім ғой. Жүрегім нәзік. Кірсеңші, не істеп тұрсың? Әлде босағаға жақындағанда ұялайын дедің бе? Үй осы, шеш әрін. Бүгін Әлидің мейрамханасына барғанда бір қызы жайтқа тап болдым. Қандай? Сол мейрамхананың жанындағы сән үйі бар ғой. Тұмар сән үйі ма? Иә. Сол сән үйінің иесін көрдім. Мойындағы тұмары көзіме оттай басылды.
Иә, сосын? Мына біздің Тұмарға қатты ұқсайды екен. Жай ғана сәйкестік болуы мүмкін емес. Енді ол Тұмар сан үйінің иесі болса, сол Тұмар жасаумен айналысатын қыз шығар. Гүлен деймін. Мына біздің Тұмардың тура егізі Төлен әкемнің маған берген сыйлығы. Білмеймін. Білмеймін. Елтай, сен кішкене демалсаңшы. Андағы көзіңнен не қалады? Біреу келді ғой деймін. Ернат, не болды? Қызың тастап кетті ма? Қандай қыз? Сенімен үнемі бірге келетін қыз. Карина. Айта бер. Бауырым. Қыш. Айтшы ағаңмен. Карина сені осы жерге ең алғаш алып келген кезде бәріміз күлген болатынбыз. Неге? Себебі ол талай еркекті қолтықтан алып осы жерге алып келген. Каринаны ертіп келсем сөзіне жауап бере аласың ба? Жоқ, керек емес. Еркекше ескерткенім ғой. Онда өсек таратпай жұмысыңмен айналыс. Бауырым, ренжіме. Саған еркекше сұрақ қойсам болады ма? Сенің әпкеңді біреу қорласып не істер едім? Жауабын өзің білесің. Қазаққа қарындастың арынан қымбат не бар? Мен де солай істедім. Соны жуып отырмын. Еркек. Барған соң көресің, Құрмаш. Аға жаңа телефонмен сөйлескеніңізді естідім. Егер төбелеске бара жатсақ, алдын ала айтайын аға, мен төбелеске жоқпын аға. Ешқашан төбелес көрмедім ба? Жоқ, төбелестім ғой. Бірақ біреуге жұдырық көтермей келіп біраз болды дегенім ғой. Аға, егер аяқ асты төбелесіп кетсеңіздер, өзіңіз төбелесе бересіз ғой, мен көлікте отыра берсем рұқсат болса. Жүр. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Төрлет. Денсаулығыңыз қалай, әке? Жақсы, шүкір балам. Уақытыңызды алып жатқан жоқпыз ба? Ол сендердің қандай мәселемен келгендеріңе байланысты. Әке, не ата жұртқа оралуды аяқтадыңыз ба? Жоқ, соңғы бөлімі қалды. Әке, мен сіздің кітабыңыздың соңғы бөліміне әдемі материал алып келдім. Мына жігіттің есімі Құрмаш, біздің мейрамханада даяшы. Өзі бес тіл біледі. Сіз зерттеп жатқан тақырыпты жақсы түсінетін сияқты. Сөйлесіп көріңіз. Жақсы. Мен нәсіпке барып қайтайын онда. Жақсы, бара ғой. Ал, балам, жақын танысайық.
Мен Елтай Төленұлымын. Ой, аға, сізді сырттай танимыз ғой негізі. Шетте жүрген қазақтар сіздің еңбегіңізді бағалайды аға. Бірінші ақша боп саладың. Енді үйіме кеп тұрсың. Шынды айтсам, түсінбедім мен сені. Ач, не өзгерді сені? Кешірім сұрайым. Ақшаңыз міне, бір тиынын да жұмсамадым. Сұрағыма жауап бермедің, Карина. Аяру менің кім екенімді қазбалап жүрген сияқты. Мәссаған, сені кім екеніңді мен де білмеппін. Айтасың ба? Бұрын біраз кешірілмес қателіктер жасадым. Біраз қалталы жігіттердің жүретін жаралғаным рас. Ха, бол, бол, бол. Сән әлемнің тілмен айтқанда, екеуміз бір матада жасалған екенбіз. Бетіңе не болған? Не болуш еді? Ернат па? Иә. Сенің маңызды ақпаратың шын боп шықты. Әңгіменің ашығы, барар жерің жоқ. Мен әйелім мен балам шетелге демалуға жібергем. Бір аптадан кейін келеді. Сондықтан бір апта осы үйде тұра берсең болады. Әйелің шынымен де демалыста ма, әлде... Менің отбасымда сенің шаруаң болмасын, Карина. Жерет, жерет, түсінікті. Дидар. Маған уақытша баспана бергеніңді жақсылық деп қабылдайын. Қарыз болмайым. Ернат пен Аяруды жазалауға көмектесем. Келістік пе? Келістік. Ал енді менің бөлмемді көрсет. Нәзік, не болғанын айтпасаң, мен ренжім. Маған өзе бересіз бе? Не болды, тыныштық ба? Айыру мен жеңген болсын үшін. Нәзік, қалауың осы болса орындайын. Шын ба? Қанды жағдай болмасын, оны тастып кетпейім деп өзе беріңіз. Өзе берем, бірақ сен жылама. Жақсы ма? Жақсы. Басқа айтарың болмаса, мен өзімді орындауға барайын. Жүрейін. Жылама. Ол кітап төрт тараудан тұрады. Енді әр тарауды толықтырып, бөлек кітап етіп шығарып жатырмын. Аға, мұнауыңыз тұнып тұрған тарих қой. Қазаққа керек тарих. Әрине, мен жазбасам, басқа біреу жазар еді. Бірақ... Аға, осы қазақтардың тарихын оқысан, жылағың келеді. Е... Көз жасы құрғамаған еледік. Тәуелсіздік алып, жүзімізге жаңғырды ғой балам. Андағы кітабының бірінші тарауы аштық жылдары шетелге кеткен қазақтар жайлы. Ал екінші тарауы өздеріне жайлы орын тапқанға дейінгі олардың көрген бейнеттері жайында. Үшінші тарауын сағыныш деп атадым. Бұл адамзат баласы өз қызық қой. Оның ішінде қазақтар. Бүкіл дүние жүзінде
кіндігі мен туған жеріне байланған жалғыз ұл біз шығармыз. Кіндік кескен, кіндік қан тамған деген сөздер бар ғой. Міне. Туған жерге деген сағыныш бәрінен де жоғары болады, балам. Бұл тұмардың тарихының өзі жеке бір кітаптың жүгі. Аға, мұна тұмардың бір жерде көрген сияқты. Я-я, біздің мейрамханаға кеп жүретін бір қыз ылғи тақып келеді. Оны мен де байқадым. Құрмашжан, саған өз үшін болсын. Сен сол қызды тапшы. Менің аты жөнімді айтып, мына жақында болатын менің кітабымның тұсаукесеріне шақыршы. Мына тұмарын тастамай ала келсін. Жарайды аға, аманаттасаңыз айтайын. Рахмет, балам. Рахмет, айналайын. Сенің әңгімеге көшейік. Бұл кітапта Өзбекстан, Үндістан, Ауғанстан, Пәкістан, Иран, Түркиядан келген қандастарымыздың тағдырымен тарихи баяндалады. Аға, мына тарих толық болу үшін Ресей, Қытай, Моңғол елінен келген және Германия мен Грек жерінде қоныстанған жәймен деп оралып жатқан елдің тарихы керек сияқты. Қалай ойлайсыз? Мынауың енді екінші кітаптың шаруасы. Жарайды, ағам, менің тарихым, менің дегенде біздің әулеттің тарихы былай болды. Тоқта, балам, асықпа. Мен қазір диктофонды қосып қояйын. Біздің әулет шет жерде жүргенде алдымен әкем, анам, үшеуміз орындай аласыз ба? Я немесе жоқ дегіз. Сонда не? Сән үйінде көйлектерді бүлдіру керек қой, құртып жіберу керек қой. Мына кісіні даңғырлатып қайдан таптың? Бұл кісі бәрін бүлдіріп жүреді негізі осы маңайда. Одан бәрі қорқады. Сіз Тұмар Сән үйінің ішіне кіріп, ішіндегі көйлектерді, киімдерді түсінесіз ғой? Оп, оңай! Он тұшқан кетет. Тұшқан ес, қайдағы тұшқан? Ой, байау! Көйлектерді бүлдіру керек па? Бұл тапсырмаңды тұшқаннан асып ешкім орындай алмай. Он тұшқанды кіргізмес, бітті там тұмын шығарып, жүнде кетіп жіберек. Несі бар? Жақсы әдіс екен. Егер осыны бәрін білдіртпей жасасаңыз, Сая ханымның сізге бір сыйлығы бар еді. Я, менің Сән үйімнің астындағы жертөледен сізге тұруға бір бөлме берем. Өй, мынауың жақсылық қой. Онда он емес, 20 шыққан, жоқ, 20 емес. 35 шыққан, бар аяғы 45 шыққанды жіберем. Аға, жүріңіз, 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 жүріңіз.
Бас аспаз деп сізді айту керек. Рахмет үлкен. Ас болсын. Аружан, қалай? Өте әдемі. Дәмді. Оған да сөз жоқ. Кімге арналса да бақытты жан екен. Иә, бүгін бір қыз шақырып қойып едім. Әжесі оны кішкентай кезінде аяш өктеп еркелеткен екен. Сіздер дұрыстап қызмет көрсетіңіздер. Жақсы ма, Аружан? Аружан тортты өзіне арналған деп ойлап қалды. Неге? Оны кішкентай кезінде аяш өктеп еркелеткен екен. Мен әуелі Құдайға сатқандықты кешіремін. Бірақ айырудың мына қылығы арқамда қан жарсыққандай. Енді өзіңіз ойлаңызшы, бізге біреу күйем, сүйем деп алып, келесі күні басқа жігітпен қалдырып жүрсе қалай болады? Біз сияқты сән әлемінің адамдары өте талғампаз болып келеді. Жүрегіміз ауырады, көтермейді. Сондықтан аю сияқты тұрақсыз қыздың махаббатынан бас тартамын. Thank you.